Күнігеше Нұртас Адамбайдың «Ежени» хатты фильмнің жабық көрсетілімі өтті. Комедия жанрында картина қыздың ата-анасымен танысуға келген ер азаматтың өмірін баяндайды. Бірақ басында оның сюжеті мүлдем басқаша болған. Нақтырақ айтсақ, оқиғаның өзі сондай отбасылық. Басында қарақшыларға ақша қарыз болып, олардың үйге келгенін түсірейік дегенбіз. Кейін ондай оқиғаларды араластырмай, тек отбасылық картина жасайық деп шештік. Айтпақшы, Нұртас Адамбайдың отбасылық картинасы мен Баян Алагөзованың «Сиситай» атты мюзиклінің тұсаукесері бір күнге жоспарланған еді. Мен Баянға бір күнде шығудың қажеті жоқ екенін түсіндіргім келді. Өйткені біздің кинотеатрлардың саны шектеулі. Сол себепті қаржы жағынан бір-бірімізге кедергі келтіретін едік. Сондықтан да Адамбай көп ойланбай фильмнің тұсаукесерін 8 наурыздан 1 наурызға ауыстырды. Сонымен әйел адамға жол бердім, әрине оның өзіндік себебі бар. Мен біздің прокатқа шығаратын компаниямен сөйлестім, кинотеатрлармен ақылдастым. Олар маған басынан ақ 1 наурызға қою керектігін айтқан еді. Аталмыш картинада басты рөлдерді Нұртастан басқа КВН арқылы танылған актриса әрі тележүргізуші Гүлнар Селбаева сомдайды. Мен бұрын осындай жобаларға қатысқанмын, тез түсіргендіктен туындының сапасы да құртылатын. Ал бұл жерде бәрі басқаша, өте ұнады. Менің ойымша Нұртастың қолынан келді. Фильмде Адамбайдың сүйіктісін сомдаған Гүлнардың аталмыш киноны көргеннен кейін шынымен де махаббат ашылған көрінеді. Иә, шынымды айтсам, мен қайтадан Нұртасқа ғашық болып қалдым. Ол фильмде сондай сүйкімді. Айтпақшы, Селбаеваға өзінің сомдаған рөлі бірден ұнаған, өйткені мінезі өзіне ұқсайды екен. Иә, расымен де кейіпкерім өзіме ұқсайды, өзіндік мінезі бар. Бірақ әкемнің мінезі ондай ауыр емес. Оған қоса мен де тұрмысқа шықпағанмын. Романтикаға толы комедияны сіздер бүгіннен бастап еліміздің барлық кинотеатрларынан тамашалай аласыздар. Ендеше, қапы қалмаңыздар.